Армысыздар, эфирде диалог. Петропавл қаласы бойынша мектептердегі жаңа оқу жылына қандай дайындық жүргізілуде? Бүгінде балабақшаға қанша бала кезекте тұр? Осы және білім саласының дамуына қатысты өзге де сұрақтарға бүгін Петропавл қаласы білім бөлімінің басшысы Гүлмира Райымбекқызы Кәрімова жауап береді. Гүлмира Райымбекқызы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Жаз айы демалыс уақыты аяқталуға жақындап қалды. Қазір мектептерде жаңа оқу жылына әзірлік бойынша қандай жұмыстар жүргізілді? Жалпы біздің қаламызда 39 мектеп, 53 мектепке дейінгі білім оқу орындары бар. Осы барлық білім оқу орындары қазіргі таңда маусым айынан бастап тамызға дейін өздерінің дайындықтарын жүргізіп, 1 қыркүйекке дейін дайындықтарын көрсетуге тиіс. Ол көбінесе дегенде жылу құбырларын тазалау және опрессовкадан өткізу, сонымен бірге құжаттарын дайындап, бүгінгі күні бізде осы барлық мекемелердің 90% өздерінің құжаттарын дайындығы екенін бізге әкеліп көрсетіп, дайын екендерін көрсетті. Сонымен бірге жалпы енді келесі оқу жылына әлі де бір сондай дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен бір айтып кетейін дегенім, бір жаңалығымыз 44-ші мектепте бір сынып ашайын деп жатырмыз, 1-ші сынып. Ол сыныпта көзі нашар көретін оқушыларға арналған сынып ашылады. Жалпы бүкіл қала бойынша сондай оқушылар жиналып, сол жерде оқытылатын болады. Ол алдында ондай бізде сынып болмағандағы, осы мектептің алаңында сондай сынып ашпақшы болып жатырмыз. Оған дейін олар қалай оқытылды? Қайда оқытылды? Оған дейін ол балалар әрбір мектепте бір баладан, екі баладан солай оқып жүрді. Ал бірақ та мектепке дейінгі ұйымда Солнышко балабақшасында сондай бір топ болды. Және де осы біздің қаламыздағы барлық балалар сол жерге келіп ем алатындағы. Дәл сондай аппарат бізде қаламызда сол балабақшада және поликлиникада ғана болатын, бала поликлиникасында. Көбінесе деген балалар, ем ала алмайтын балалар шетелге шығып өздерінің емдерін алатындағы. Ал енді сондай емді жалғастыру үшін және кеңейту үшін сондай аппарат синаптофор деген 880 мыңға қалалық бюджеттен ақша бөлініп, біз сол классқа алдық. Сол жерде ем ала отырып, олар білімдерінде жалғастыра алады. 44-ші мектеп ол қай ауданда орналасқан? Ол Рабочий. Ол алыс емес пе, мысалы? Ауданында. Қаланың басқа шетінен? Ол басқа шетінде болсадағы. Мүмкін ортасына қарай жақындатуға кішкене. Басқа шетінде болсадағы, бірақ та сол жерге біз болашақта қарастырып отырмыз. Бір көлік болады деп, сол көлікпен балаларды жинап, сол жерге апарып, содан кейін оларды қайтадан үйлеріне апару деген сияқты. Сонымен бірге әлі де ол жаңағы сыныпқа 15 миллионға тифлокомплекс алу үшін қаражат бөлінді. Тифлокомплекске жаңағы білім алу үшін көптеген кітаптар, сол балаларға арналған арнайы кітаптарымен, арнайы компьютерлермен, арнайы өздерінің құралдары алынатын болады 1 қыркүйекке дейін. Әлі де тағы айтып кетейін дегеніміз, сонымен бірге біздің мектептерімізде арнайы кабинеттер бар, ол мультимедиалық лингафонды кабинеттермен біздің мектептеріміз 86%-ға қамтылған, химия, биология кабинеттерменен қамтылған. Ал ең азы енді әрине ол химия кабинеттерімен 51%-бен ғана қамтылған. Сондықтан да биылғы жылы біз тағы да 4 кабинет алу үшін оған 16 миллион теңге республикалық бюджеттен бөлінген болатынды. Қазіргі таңда конкурс өткізіліп, 13 миллион 110 мың теңгеге конкурс өткізілді. 1 қыркүйекке дейін ол кабинеттерде келіп, әрқарай оқушыларымыз сол жаңа кабинеттерде білімдерін алып жалғастырады ғой деген ойдамыз. Ал енді жалпы сонымен бірге дайындық ретінде әрине әрбір мектепте, әрбір балабақшада ағымды және күрделі жұмыстар жүргізілген болатындағы. Жалпы бұл жұмыстарға 108 миллион теңгеден артық қаражат бөлінді. Оның ішінде жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша екі мектепке 20 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Ол 13-ші мектеп пенен 43-ші мектеп. Бұл мектептерде шатыр күрделі жөндеуден өткізіледі және 43-ші мектепте асхана күрделі жөндеуден өткізіледі. Сонымен бірге жергілікті бюджеттен 43 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді 4 мектепке. Ол мектептерде дағы шатыр мәселелері менен қабырға мәселелері бар,
бар мектептің қабырғаларын жылыту бойынша сондай жұмыстар жүргізіледі. Және де 10 бала бақша мен 13 мектепте ағымдағы жұмыстарды жүргізу үшін 20 миллион теңгеден қаражат бөлінді. Сонымен бірге құрылыс материалдарын сатып алу үшін сатып алып мектептердің іштерінде өздері жұмысшылар жұмыс жүргізеді, оған да 20 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Міне осы жұмыстарды жүргізе келе 1 қыркүйекке біздің мектептеріміз бір сыпыра жаңарып, жөндеуден өткізіліп, дайын болады ғой деген ойдамыз. Биыл қанша оқушыға мектепке керек жарағын алуға байланысты қандай көмектер көрсетілмек? Жалпы мінеке 1 тамыздан бастап бізде мектепке жол акциясы өзінің бастамасын алды. 1 тамыздан бастап 40-тің соңына дейін болады. Жалпы бұл жұмыс бойынша қалалық ұйымдастыру комитеті өзінің жұмысын жалғастырды. Бұл ұйымдастыру комитетіне тек қана білім бөлімі емес, сонымен бірге бірнеше бөлім кіргізілген болатындағы әкімнің орынбасары ол жерде төрағасы болып табылады. Әртүрлі жұмыстар менен әртүрлі іс-шаралар бұл жерде жоспарланып отыр. Жалпы қала бойынша бізде бұндай балалар саны 1000-нан асады, 1430 бала. Жалпы 3 миллион теңге бұл акцияға бізде жоспарланып отыр. Осы қаражат арқылы оқушыларға көмек жасау үшін. Көмек әрине мектептерден болады, сонымен бірге демеушілер менен меценаттар да тартылатын болады. Біздің әкімшіліктің әрбір бөліміне осындай балалар әрбір бөлімге бекітіледі, сол бекітілген балаларға да барлығы қамтылады ғой деген ойдамыз. Сонымен бірге енді айтып кетейін дегенім, тағы да жоспарлап отырғанымыз, ол бір мектепке дейінгі дайындық ретінде ярмарка өткізу. Бұл ярмаркада әрбір ата-аналар келіп, өз балаларыменен сол жерде керек жарақтарын, мектепке дайындық ретінде құрал жабдықтарын, мектеп формасы болады, спорт формалары болады, аяқ киімдер болады деген сияқты, оны сол ярмаркада ала алады. Бұл ярмарканы біз тамыздың 16-17-сі Туркестан ресторан маңындағы Айналайын кафенің ішінде өткізбекші болып отырмыз. Таңғы сағат 10-нан сағат 4-ке дейін, күндізгі 4-ке дейін. Осы 2 күнде біздің ата-аналарымыз келіп, сол жерде ярмаркадан өз заттарын ала алады. Ол жерде баға қалай болмақ? Баға бір сыпыра төмендетілген болады. Бұл кімдерге арналған жәрмеңке? Жалпы барлығына арналған жәрмеңке болады. Мектептердегі тамақтандыру, оқушыларды тамақтандыру мәселесіне де тоқтала кетсеңіз. Жылдың соңына дейін мердігерлерменен келісім шарт жасалған болатындағы 1990-ға дейін. Ал осы заң бойынша келесі жылдан бастап қаңтар айынан бұл заң бойынша біз жаңадан конкурс жариялаймыз. Конкурстың әрине бір сыпыра ерекшеліктері бар. Шынымен да алдыңғы уақытта егерде бағасы рөл ойнайтын болса, қазіргі таңда оның бағасы емес, оның сапасына қарайтын боламы. Конкурстың төрағасы болып, біздің білім бөлімі болып табылады. Сонымен бірге әрбір мектепті лотпенен ойнатады. Әрбір мектеп директоры осы төрағаның орынбасары болып табылады. Сонымен бірге ерекшелігі биылғы жылдың ол комиссияға атана өкілі кіреді, сіз өкілі кіреді, сонымен бірге қоғамнан бір өкілді кіре алады. Сонымен 5 адам конкурстық жаңа комиссияда болады. Әр бір критерий бойынша олар әрбір мердігерге өзінің ұпайын қойып отырады. Ол ұпайларда осы заңда жазылып кеткен болатындағы. Мысалы үшін мердігерлер егерде сол конкурста ойнап өздерін көрсетеміз дейтін болса, ол жерде сол критерийлерге сай болуға тиіс. Мысалы үшін олардың менеджменттік сертификаты болуы тиіс, экологиялық сертификаты болуы тиіс. Осы сертификаттарға 3-2 бал қойылатын болады, егер осы сертификаттарды ұсынатын болса. Сонымен бірге аспаздардың квалификациясына да назар аударылады. Егерде орта білімі болып, оның разряды болатын болса, оған 3 бал қойылады. Оның разряды одан да жоғары болатын болса, әрбір разрядқа оның ұпайы көтеріле береді. Егер де жоғарғы білімі болатын болса, және разряды болатын болса, оған 5 ұпай қойылады. Және бұл мердігерлер егер де осы
рынокта уже жұмыс жасайтын болса, әрбір стелінген жылына бір-бір ұпайдан оғанды қосылатын болады. Бірақ та 5 ұпайдан артық ол бола алмайды. Сонымен бірге тағы да бір критерийлердің бірі ол олардың өздерінің автокөлігі болуы тиіс. Және автокөліктің сестен алынған қортындысы болуға тиіс. Және де осы мінеке автокөлігі болмайтын болса, 0 ұпай қойылады. Егер де арендаға алынатын болса, 3 ұпай қойылады. Өзінікі болатын болса, 5 ұпай қойылады. Міне сондай бір өзінің ерекшеліктері бар. Сол ерекшеліктерінің бәрін критерийлерге қарап отырып, және де ең жақсы жаңағы өзінің сапалы құжаттарын тапсырған мердігерлерменен, сонменен шартқа тұра аламыз. Яғни бұл жерде бағаны мердігерлер емес, бұл жерде бағаны кім ойнатады, соларға байланысты болады. Ең негізгісі ол сапасына назар аударылатын болады. Енді e-learning бағдарламасының орындалуы қандай деңгейде, осыған тоқтала кетсеңіз, оның білім берудегі тиімділігі бүгінде қаншалықты? Электронды оқыту ол жалпы бізден білім берудің 2020 жылға дейін арналған бағдарламасы бар. Сол бағыттарының бірі болып табылады. Бұл бағыт екі кезең бойынша іске асырылады. 2011 жылдан бастап 2015 жылға дейін, және 2016 жылдан бастап 2020 жылға дейін. Бірінші кезеңде біз 50 мектептердің 50% қамтамасыз ететін болсақ, ал екінші кезеңде біз 90%-ға дейін электрондық оқытуменен етуіміз тиіс. Бүгінгі таңда бізде 13 мектеп электрондық оқыту бойынша, бағдарламасы бойынша өздерінің жұмыстарын жалғастырып, жұмыс жасап жатыр. Биылғы жылы бізде тағы да 5 мектеп бұған қосылатын болады. Осы 5 мектеп қосылған кезде бізде уже мектептердің тең жартысы осы электрондық оқытуменен қамтылған болатын болады. Жалпы электрондық оқыту дың өзінің тиімділіктері бар, тиімді жақтары бар. Жалпы қойған кезде бұл жерде 30 моноблок қойылады, Wi-Fi точкалары қойылады, және де сондай компьютерлік кластарда қойылады. Компьютерлік кластарда онлайн желісінде кез келген сабақтарды да өткізуге болады. Әрбір класс, осы әрбір мектепте кеңінен интернет желісіне қосылып, ол жерде проводной бар, және беспроводной бар желі, сол желі бойынша өздерінің жұмыстарын жалғастырады. Ал моноблоктарда әрбір мұғалімнің алдында өзінің программасы бойынша білім беруге арналған жоспары құрылып тұрады. Ол үшін алдын ала мұғалімдер өздерінің күнтізбелік жоспарларын, және әрбір күндік өткізілетін поурочный жоспарларында соның ішіне енгізіп қоюға тиіс. Тиімділігі бұның неде деп сұрақ қоюға болады. Мысалы үшін әрбір өткізілген сабақты сол жерде компьютерден көруге болады. Мысалы үшін бір балалар мектепке келмей ауырып қалатын болса, кез келген жағдайда ол үйде отырып, сондай желіменен дағы сол сабақты ашып қарап, өзінен өзі оқып дистанционный қашықтықтан сол жерде үй тапсырмасын орындап, ол мұғалімге жіберуі мүмкін. Мұғалім сол жерде қарап, оның бағасын қойып, оған үй тапсырмасын да беруі мүмкін. Сонымен бірге әрбір мұғалімге, әрбір оқушының, әрбір ата-ананың өздерінің электронды поштасы болады. Электрондық пошта арқылы ата-аналар өз балаларының бағаларын біле алады кез келген уақытта. Кез келген уақытта қандай тапсырма берілгенін, бүгін сабақта не өтілді, сонымен бірге бәрімен таныса келе отырады. Бұл жаңағы желі арқылы оқушылар тек қана осы үй тапсырмасын, класс тапсырмасын ғана орындай алмай, сонымен бірге де олар әдеби жаңағы кітапханаларға да кіріп өздерінің білімдерін толықтыра алады. Сонымен бірге әлемдегі кітапханаларға кіріп сол жерде білімдерін толықтыра алады. Басқадағы жаңағы почта арқылы басқадағы сайттарға кіріп, бұл жерде тек қана оқу сайттары ғана болады. Оқу сайттарына кіріп сол жерден керек өздеріне құралдарды алып, керек кітаптардан мәліметтерді алып, білімдерін толықтыра алады. Бұл өте сондай тиімді нәрсе деп айтуға болады. Түсінікті. Ал мынау балабақшамен қамту мәселесі қалай шешілуде? Балабақшамен қамту мәселесі де күнбе күнгі жаңағы тыс қалмайды. Бұл үлкен мәселелердің бірі. Өйткені қазіргі таңда кезекте 10 мыңнан астам бала кезекте тұр. Биылғы жылы бізде
балларды жіберу бойынша 2-3 айдың ішінде үлкен жұмыс жүргізіліп, 2 жастан бастап 6 жасқа дейінгі баллар алдыңғы қатарда тұрған балларға заявка бойынша қанша заявка түседі әрбір бала бақшадан 1666 бала бала бақшаға жөнелтілді. Қанша бала шығады, сонша бала жөнелтіледі әрбір категория бойынша 2-3 жасқа дейін, 3-4 жасқа дейін, 4-5 және 5-6 жасқа дейін. Сонша бала 1-ші қыркүйектен бастап олар неке бала бақшаға баруға тиіс. Қазіргі таңда жазғы айларда олар шарттарға қол қойып, олар бізге өздерінің тапсырмасын жібереді бала бақшалар. Ол жерде біз өзіміздің дүйету жұмыстарын жүргіземіз кезек бойынша. Сонымен бірге енді әрине былтырғы жылы бізде 2 бала бақшаға, 2 бала бақша қайта қайтарылған болатындағы, ол бұрынғы бала бақша кезінде болғандағы. Мемлекеттік меншікте ма, бұрынғы жеке меншікте болған, е? Бұрынғы жеке меншікте болған, қазіргі мемлекеттік меншікке қайтарылған болатындағы, ол балауса бала бақшасы 80 орынға қайтарылып, күрделі жұмыс жүргізілді, және Алпамыс бала бақшасы 64 орынға қайтарылған болатында, ол жерде де күрделі жұмыс жүргізілді былтырғы жылы. Сонымен бірге тағы да бір үлкен комбинат бізде, ол республикалық меншікте болды. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бір корпусы, ол жерде музыка педагогикалық факультеті орналасқан болатындағы Пионерская 34 көшесінде. Декабрь айында біз 3 группа ол жерде ашқан болатымыздағы. Қазіргі таңда үкіметтен, Қазақстан Республикалық үкіметінен бізде қаулы келіп, оны облыстық жергілікті меншікке беріп жатыр. Одан кейін ол қалалыққа тапсырылатын болады. Сол кезде біз әлі де жоспарлап отырмыз. Жылдың соңына дейін әлі де 10 топ ашамыз деп ол жерде. Сонымен бірге жалпы 13 топ сол жерде өзінің жұмысын ашып жалғастырады ғой деген ойдамыз. Жалпы енді жылдың соңына дейін біз 380 орынға тағы да кеңейтеміз, балабақшалардағы орындарды кеңейтеміз деп ойлап отырмыз. Оның ішінде жеке меншікті бағыты да бар, ол жерде қарастыратын, бұрыннан да істеп келе жатқан мини-центрлерде де бар, ол жерде де 26-шы мектепте бізде кеңейту жұмысы жүргізіледі, ол жерде 21 орынға тағы да бір топ ашпақшы болып отырмыз. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында қалай жүріп жатыр бала бақша ашу ісі? Серіктестік бойынша біз тағы да 2 жаңа жекеменшік кәсіпкерменен жұмыс жасап жатырмыз. Ол Дефисин Владимир Григорьевич деген кісі. Ол кісі қазір ремонттық жұмыстарын жүргізіп, жылдың соңына дейін 50 балаға арналған 2 топ ашпақшы болып жатыр. Және де Жаркова Ольга Владимировна деген, АБВГДК деген оның бала бақшасы бар, барлығына мәлім. Ол жерде тағы да құрылыс жұмыстарын жүргізіп отыр. Ол жерде де әлі де 50 орынға жылдың соңына дейін бала бақша тағы да бір филиалын ашамын деген жоспарлау отыр. Сонда жұмыс. Тағы да 2 жаңағы жеке меншік бойынша 2 бала бақшада тазадан ашу емес, ол жерде расширение болды бізде. Мысалы үшін Тайрам деген бізде бала бақша бар, жеке меншікте олар 30 орынға тағы да кеңейтті. Басқа жерден, басқа орыннан, басқа мекенжай бойынша солай 30 орынға кеңейтті. Және Ашық Аспан деген бізде бала бақша бар, оның да бірнеше филиалы бар. Ол да тағы да 62 орынға бір бала бақшада Мир көшесінде кеңейту жұмысын жүргізді. Жақсы, енді мынау Тамыз конференциясына тоқтала кетейік, алдағы уақытта бұл алқалы жиында қандай мәселелер қозғалмақ? Және қашан өтеді? Тамыз конференция, ол дәстүрлі әрбір жыл сайын өткізілетін конференция, жаңа оқу жылының басында. Биылғы жылдың ерекшелігі, ол ең бастысымен республикалық деңгейде үлкен конференция Тамыздың ортасында өткізілмекші. Ол жерде үлкен мәселелер қойылып, үлкен жаңаға ұсыныстар беріледі әрбір облысқа, әрбір қалаға. Одан кейін сол ұсыныстар бойынша әрбір мекеме өзінің жұмысын жоспарлап жалғастыруы тиіс.
тиіс және бастап кетуге тиіс, иә. Одан кейінгі облыстық деңгейде тамыз конференция өткізеді, ал енді қалалық деңгейде біз өзіміз 20 тамыздың 26-сы күні өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Биылғы жылдың енді тақырыбы да сондай ерекше инновациялық стратегия, әрбір жеке тұлғаның даму факторы ретінде мемлекеттік қоғамның жеке тұлғаның рөлі ретінде болып табылады. Сондықтан да бұл өте ауқымды үлкен тақырып болғандықтан кейін бұл жұмыс екі күндік болады деп жоспарлап отырмыз. Бірінші күні біз 23 секция бойынша мұғалімдерді жинап, өздерінің бағыттары бойынша жұмыс жүргіземіз деп жоспарлап отырмыз. Соның ішінде бір ерекшелігі былтырғы жылдары болмаған ол жаңаға. Бірінші, екінші, үшінші деңгей бойынша жаңадан оқу өткен мұғалімдердің арасында да үлкен секция өткізбекші болып жатырмыз. Соның ішінде жаңағы профориентациямен жұмыс жүргізетін сол оқушыларға жауапты мұғалімдерменен де жеке секция өткіземіз деп отырмыз. Мектеп басшыларымен, балабақша басшыларымен жеке-жеке секциялар өткіземіз деп отырмыз. Және әрбір пән бойынша өздерінің секциялары өткізіледі. Мінекі ол бір, және екінші күні үлкен конференция өткіземіз деп отырмыз. Бұл жерде Назарбаев интеллектуалды мектебінен бір қызметкерді өзімізге шақырып отырмыз. Ол кісінің де қазіргі заманға сай, заманауи қандай талаптар қойылады екенін, және де қандай да ол мектептің көзқарасы қандай екен деп біз алдын ала біліп алмақшы болып отырмыз. Өйткені біздің қаламызда да сондай бір мектеп ашылмақшы болып жатыр. Соған біз дайындық ретінде өзіміздің ұсыныстарымызды дайындап, қандай мәселелер, сұрақтар бар екен, сол бойынша өзіміздің жұмыстарымызды қазіргі кезде дайындық үстіндеміз. Ол қашан өтеді жиын? Тамыздың 26-сы күні. Енді Гүлмира Райымбекқызы, балалар қазір қалай демалып жатыр? Лагерлерде соған тоқтала кетсеңіз. Демалыс уақыты бізде маусым айынан басталып кетті. Жалпы демалыс бізде ең дәстүрлі, ең үлкен қамту ол екі лагерде өткізіледі. Достық және Аққайын екі лагерінде өткізілмек. Жалпы осы 5 сезон бізде болады. Әрбір сезон 2 күннен қамтылады, 12 күннен. Қазіргі кезде 4-ші сезонда балалар демалып жатыр. 1-ші мен 5-ші сезон ол аз қамтылған балаларға арналған сезондар болады. Жалпы 2100 бала осы лагерлерде демалуменен қамтылады деген ойдамыз. Жалпы үлкен дайындық жұмыстар жүргізілді осы екі лагерді дайындау үшін. Өйткені лагердегі корпустар біраз ескірген болатындағы, сондықтан да 67 миллионнан астам қаражат бөлінді осы лагерлерде жөндеу жұмыстарын жүргізу бойынша, оларды балаларды қарсы алу үшін дайындықтарын жүргізу бойынша. Ол дератизация, дезинсекция жұмыстары болды, сонымен бірге ағымдағы жұмыстар болды, күрделі жұмыстар жүргізу болды, шатырлары ауыстырылды, 14 корпус болды, соның 4 корпусының шатыры ауыстырылды. Әрбір корпуста 14 корпустың барлығында дағы жөндеу ретінде түрлі түсті қағаздары ауыстырылды. Сонымен бірге сырланды, ағартылды, ақталды деген сияқты. Қосымша тағы да беседкалар алынды, балаларға арналған аттракциондар алынды. Мінекі балалардың енді демалу уақыты қызықты да болсын деп, бірақ та сол кезде дағы қауіпсіздік ережесі бойынша ол жаңағы алаңсыз болсын деп сондай жұмыстар жүргізілді. Тамақтандыру мәселесі қалай шешілді? Тамақтандыру мәселесі де жаңағы әрбір сезон бойынша бізде мердігерлер жұмыс жасады сол жерде. 3 сезоннан әрбіреу, сонымен бірге ата-аналар күндері де болады әрбір сенбі сайын. Осы неше сезон болды, әрбір сенбі сайын осы ата-аналар күндерінен барған кезде олардың да ой-пікірлерін, балалардың пікірлерін барған сайын біз біле отырамыз. Балаларға да ата-аналарға өте ұнайды. Тамақтары витаминді түрде беріледі. Міндетті түрде ол жерде көкөністер мен жемістер менюға кіргізілген болатындағы 5 рет күніне тамақтандырылады. Арасында шырындар да бар, жемістер де бар, көкөністер де бар. Сонымен бірге тек қана демалу емес, сонымен бірге балалар өздерінің денсаулықтарында бірсыпыра түзеп шығады осы лагерлерде. Сонымен бірге лагерлерде ғана емес, мектептің жанындағы алаңдарда да жұмыстар жүргізілді маусым айында.
және де бізде балаларға арналған мектептен тыс орталықтар бар, 21 орталықта балалар өздерінің жаңа қызығушылық бойынша бейменен, әнменен, сурет салумен, бейсерменен, бокспенен. Бұның барлығы тегін ұсынылды ма, мысалы лагерлерде демалдыңыз? Тегін ұсынылды жаңа 21 орталықта, ал мектеп жанындағы алаңдарда ол жерде балалар тек қана тамақтарына ғана төледі ақшаларын. Лагерлерде ол бұл жерде 17 000 теңге төлейді балалар. Ата-анасы, иә. Ал кімдерге тегін берілді? Жолдама деп айтады ғой? Жолдама ол жерде жаңағы бірінші мен бесінші сезон деп айттым ғой, мен аз қамтылған балаларға арналған, сол балаларға тегін путевка беріледі. Қанша бала болды? 2100 бала 5 сезонда, иә, 2100 бала лагерде қамтамасыз етілді. Ал республикалық маңыздағы лагерлерде балаларға берілді ме сонда демалуға? Жоқ, биылғы жылы республикалық жаңағы лагерлер олар жеке меншікке ауыстырылды, әрбір ауданға бөлінді, сондықтан дағы биылғы жылдан бастап республикалық лагерге жолдама тек қана ақылы түрде берілетін болды. Тек қана ақылы түрде, сонда қанша ақысы? Белгісіз, иә, былтыр онда тегін болды, иә, былтыр мысалы. Былтыр, иә, тегін болды, ол аз қамтылған балаларға болатын да. Осы өзіңіз білесіз, біздің ауа райы құбылмалы, мынау осы шілде айында, иә, жауын жиі жауып, күнде суытты, сол кезде ана ғимараттар жаңа өзіңіз айтып отырсыз, біраз ескірген, иә, жылытылды ма? Бұл жерде біз оларды жылыта алмаймыз, иә, өйткені олар жазғы іші суық болған жоқ па дегеніміз ғой енді. Жоқ, іші суық болған жоқ, бірақ та барлық жұмыстар шілде айы жаңағы үшінші сезон ең ыстық сезон болатын дағы жыл сайын, иә, бірақ та биылғы жылы ең сондай мінекей жаңбырлы күндер үшінші сезонда болды. Бірақ та соған қарамастан да біз білім бөлімі қызметкерлері күнде сол лагерге шығып оларды қарап отырдық, қаншалықты жылы мекен деп. Бірақ та ол жерде балалардың көңіл күйлері соншалықты жоғары болды, сол жерде вожатыйлармен жақсы жұмыстар жүргізіліп, іште дағы клубта көбінесе жұмыстар жүргізілген болатындағы корпустаған емес, сыртта. Ал енді күннің көзі ашылған кезде далада зат жұмыстар жүргізілді. Балалардың көбі де жаңағы сұранысы бойынша, жоқ, біз қаламыз, үйге кетпейміз, бізге өте ұнайды деп, иә. Бірақ та ата-аналар тарапынан енді жылы киімдер әкелінді, жылы киімдер, сол жылы киімдерімен жүрді балалар, иә. Жақсы. Гүлмира Райымбекқызы, әңгімеңізге көптен көп рахмет. Осы медиалог бағдарламасын аяқтаймыз. Сіздерге табыс, жетістіктер тілейміз. Көп рахмет. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осы медиалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.